Кәсіплік ауқанлары байрамы күні мүнәсібеті менен Өзбекстан Кәсіплік ауқанлары Федерациясының Қарақалпақстан Республикасы кеңесі азалары Тахатас районындағы жылылық электростанциясы акционерлік жәмиетінде болып, тарау иелері менен ұшырасты, һәм бұл орындағы жұмыслар менен жақыннан танысты. Елімізде пұқаралардың құқы еркінліклері, олардың құқы мәртебелерін қорғауда, халықтың социалық қорғауға мұқтаж қатламын қолдап-қуатлауда кәсіплік ауқамының рөлі жүда жоғары. 827 пұқара жұмыс алып барып отырған бұл станция дағы кәсіплік ауқамлары тарапынан көп ғана қайырқомлық ләжлары әмелге асырылып келінбекте. Яғни материалық жақтан қолап қуатлау, саламатлығын тіклеуде әмелей жәрдемлер көрсету, кем тәмелленген шаңырақларды азық ауқат өнімлері мен тәмелеу. Сондай-ақ осы орында жұмыс алып барып отырған тарау иелері арасында түрлі таңдаулар да, спорт жарыстары да өткеріліп келінбекте. Бір ғана мысал, осы жылдың өзінде станциядағы 158 бұқара Бейпул Ташкент қаласындағы дем алу һәм сауалландыру орайларында саламатлығын тіклеу ымқаниятына ие болды. Тек Қарақалпақстанда емес, сонымен бір қатарда орайлық Азиядағы бір электр істеп шығарушы бір үлкен, мен айтар едім, флагман қарқана деп айтсаған болады, соның шарайтларын көрдік. Қазіргі уақытта технология мен электр энергиясын істеп шығу, міне осы мәселелермен таныстық, айрықша бір айтар едім, мен мәселен осы жерде мұнасып минет шараятларының жаратылғанының куәсі болды. Ол айтайық, барлық жұмыс істеу процесіндегі шараятлар, сонымен бір қатарда минет қауіпсіздігі дейміз, минетті қорғау мәселелерінде бұлардың әммесін, сонымен бір барлық жұмыстарымен танысқан уақытта хақиқатын айтуымыз керек, мына қалбымызда бір үлкен қуаныш сезімі, мақтаныш сезімінің бір пайда болып атқанын айрықша мен айтар едім. Халқымызды Өзбекстан Кәсіпкер ауқымдар федерациясының Қарақалпақстан кеңесі атынан кәсіпкер ауқымдар күнімен барлық мінеткешілерді, қызметкерлерді құттықтағым келеді, әмі ең жақсы тілектерді тілегім келеді. Міне жаңа Өзбекстанда, жаңа Қарақалпақстанда бір халықаралық стандартқа сәйкес келетұғын дәрежеде үлкен қарқыналардың іске түсіріліп, істеп отырғаны бұл әлбетте бізде мақтаныш сезімінен де бұл елі дауам етіп, бұндан да бір барлық тарауларды бұл араважландыру мәселесі, себебі электр энергиясы мен тәмелеу мәселесі халқымызда ем, барлық социалық объектілерден бұл әлбетте алдымызда тұрған үлкен вазипалар сол тарауда істеп атқан яқы мінеткешілерге, қызметкерлерге өзіміздің мінеттаршылығымыздан білдіріп атырмыз. Өзбекстан бойлап саяхатият бағдарламасы бойынша станциядағы 134 жұмысшы Ташкент, Бұхара, Самарқанд қалаларына саяхатта болып, дыққатқа лайықлы тарихи орынларды тамашалау ымқаниятына да ие болды. 61 бұхараның саламатлығын тіклеу үшін ақшалай жәрдемлер берілді. Жұмыста жоғары нәтижелерді көрсетіп келатырған 16 бұхара болса, ақшалай қошаметтенді.